Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабақтың тақырыбы қысқа қашықтыққа жүгіру ережелері. Төменгі сөре. Тарихи мәліметтер, қысқа қашықтыққа жүгірудің сипаттамасы, қысқа қашықтыққа жүгіру техникасы, сөре және мәре. Тарихи мәліметтерге тоқталатын болсақ, қысқа қашықтыққа жүгіру сайыстарының ішіндегі ең көне түрі болып табылады. Ежелгі Грециядағы бірінші олимпиада біздің заманымызға дейін 776 жылы жүгіру бір стадияда өткен. Яғни стадион жолының бойымен 192 метр және бұл дромс деп аталады. Біздің заманымызға дейін 724 жылдан бастап олимпиада бағдарламасына стадионда 2 рет айналу 389 метр, яғни диаулос енгізілді. Сөрелік төреші Герольде сөреге рупор арқылы белгілі беріп тұрды. Бұйрықтан ерте жүгіріп кеткен атлеттерді Герольд дүре соғып жазалайтын болған. Уақыт өте келе ойындарының бағдарламасы дами түсті. Қысқа қашықтыққа жүгірудің түрлері көбейді. Қазіргі кездегі алғашқы олимпиадалар бағдарламасына бірте-бірте ер адамдар үшін 100 және 400 метр, Афина 1896 жылы 200 метрге, Париж 1900 жылы дейін. Сондай-ақ 4-100 метр, 4-400 метр эстафеталық жүгіріс енгізіле бастады. Халықаралық олимпиадалық комитетінің шешімімен Олимпиадалық ойындар Токио 1964 жылы бағдарламасына әйелдер арасында 400 метрге жүгіру сайысы, ал 20 ғасырдан олимпиадада Мюнхен 1972 жылдан бастап 4-400 эстафеталық сайыс қосылды. Сол кездерде бүгінге дейін ер адамдар үшін де әйел адамдар арасында да 100 метр, 200 метр, 400 метр қашықтыққа жүгіру, 4 және 100 және 4 және 400 метр қашықтыққа эстафеталық жүгіру сайыстары қалыптасты. Тарихта 1896 жылы Афинада өткен олимпиадалық ойындарда американдық жүгіріш Брек алғаш рет жүгіруді төменгі старттан бастады. Сол кез үшін тұрпайылау болған бұл құбылыс көрермен жұртшылыққа күлкілі болды. Бірақ Томас Брек 100 метр және 400 метр қашықтыққа жүгіру бойынша жеңімпаз атанған кезде жұрт оған күлуді доғарды. Сол төменгі старт барлық елдің спортшылары үшін қолданыс тапты. Қысқа қашықтыққа жүгіруден қазақстандық желаяқтарды қысқаша атап өтетін болсақ, Осман Қосанов КСРО құрамының да олимпиадаға қатысқан тұңғыш қазақ желаяғы. 1906 жылы Рим олимпиадасынан 400 метрлік эстафеташылар жарысынан күміс медальға ие болды. Әмин Тұяқов 1962 жылғы КСРО чемпионында тұңғыш рет КСРО чемпионы атанған қазақ желаяғы. Мураев Владимир Павлович, жеңіл атлет, техникалық ғалымдар кандидаты, 1991 жылы спорт шебері, 1977 жылы спортқа еңбегі сіңірген шебері. Ольга Шишигина, олимпиада чемпионы, қысқаша атап кетіп жатыр. Қысқа қашықтыққа жүгірудің жалпы сипаттамасына келейік, тоқталайық. Қысқа қашықтыққа жүгіру нәтижесі көптеген дене қабілетіне тәуелді. Алайда шапшаңдық ең басты болып саналады. Ал жылдамдық пен оның сапалық жағынан көрініс табуы күш жігер мен қозғалыс жылдамдығының орайлы үйлесімділігі дер едік. Жүгірушінің немесе желаяқтық жүгіруін келесі этаптарға бөледі. Сөре, сөрелік жылдамдық, ара қашықтыққа жүгіру, мәре, қысқа қашықтыққа жүгіру, сөрелік тіреушілер пайдалана отырып төменгі сөре қолданылады. Сөрелік тіреуштерді жүгірушінің өзінің бойына, аяқ ұзындығына, жылдамдық күшінің қаншалықты қабілеттігіне қарай орналастырады. Қысқа қашықтыққа жүгіру нәтижесі көптеген дене қабілетіне тәуелді, алайда шапшаңдық ең басты. Қысқа қашықтыққа жүгіру неғұрлым қарқындықпен орындалатын циклдық жаттығулар түріне жатады. Спринтерлерлік жүгіріске тек 100, 200, 400 метр ғана емес, сондай-ақ қыста жеңіл атлетикалық манежде өткізілетін 30, 50, 60,
300 метр секілді қысқа қашықтықтағы жүгірісте жатады. Тұтас қозғалыс жүгіру адымды тіреу және ұшу фазасынан тұрады. Тіреу мен тірексіз қалыптардың кезектесуі жүгірудің ерекшелігі болып табылады. Сондай-ақ жүгіру жылдамдығы жүруші адамның алшақтығы мен жиілігіне сәйкес болады. Жылдам жүрістің ұзақтығы қозғалыстың шапшаңдығы мен қарқынына байланысты. Жылдамдық өскен сайын жүруші қозғалысы демалумен салыстырмалы түрде алғанда фаза ұзақтығы төмендегідей нәтижесінде қозғалыс еркіндігіне тәуелді болатын жылдам жүрістен сақтау. Ал қысқа қашықтыққа жүгіруге техникасына келетін болсақ, қысқа қашықтықта жүгіру шартты түрде 4 фазаға бөлінеді. Сөре старт, сөрелік екпіндеп жүгіру, қашықтық бойынша мәреге жету. Сөре спринтерлік жүгіруде неғұрлым жоғары жылдамдыққа қол жеткізу үшін төменгі сөреден қолын жерден ажыратқаннан кейін оның денесін тіректетін ілгерілейді. Жүгірістің тез қарқындылығы үшін старт қол колодокалары пайдаланылады. Ол спортшы үшін қапыл серпіліс кезінде берік тірек әрі аяқ иіні үшін ыңғайлы бұрыш қызметін атқарады. Төменгі старттың бірнеше нұсқасы бар. Бұлардың ішінде неғұрлым көп тараған қарапайым старт. Мұнда алдыңғы колодка старттық сызықтан жобамен 1-1,5 табан өлшемі аралығында 30 және 50 см артқысы алдыңғысынан 1 жіліншік кейін орналасады. Бүгінгі сабағымыз қысқаша осымен аяқталды. Оқытушы Сайтбеков Нұрбол.